Достар, егер сіздерді взломать етсе, бірден кіре алмай жатырсаңыз, вообще логиніңіз табылмай қалса, онда бірден забыл парольге басамыз. Мен көп пауза басып тұрамын, конвенциональность ретінде кішкене асықпай сөйлеймін, енді баяу сөйлеймін, айып етпеңіздер, себебі так. Осы жерге біз өзіміздің тіркеген электронды почтамызды және немесе телефон номерімізді немесе логинімізді жазамыз бірден. Тіркеген тез-тез болу керек, себебі мана сізді взломать еткен адам ол не де болса өте білімді адам, негізі ауыстырып тастауы мүмкін почтаңызды, телефон номеріңізді. Сондықтан осы жерге жазамыз. Мысал ретінде логин жаздым, далее басам. Сосын отправка электронной почты дейсіз, бірден электронной почтаңызды войти деп, войти басасыз, сосын бірден пароліңізді ауыстырып тастайсыз. Егер ол электронды почтасын өзгертіп үлгерсе, онда осы жерге телефон номері жазамыз, тіркеген. Тіркеген телефон номері жазамыз, сосын отправить смс дейміз. Отправить смс-тен кейін сізге код келеді, сол кодты жазасыздар. Сол код жазасыздар, одан кейін егер сізді Фейсбукке қыстырып нетсеңіз, екеуін көп қазақстандықтар олай жасамайды. Мынаны ауыстырып тұрғаныңыз Фейсбукты ауыстыру мүмкін емес, ода пароль бөлек болады, сондықтан Фейсбуктің де сізге восстановить етуге болады. Әрине менің айтып отырғандарым бір оңай заттар. Ол дейді, мынаны да ауыстыру керек, телефон номерді де ауыстыру керек. Енді көбі қазақстандықтар Фейсбуктің сопряжать етілмейді, сондықтан біз амал жоқ, мына ең басты осы көмекке керек, нужна дополнительная помощь деген. Бұл оның үстіне басамыз. Осы жерде біз тіркеген электронды почтамызды жазамыз, как для предпочтения ол жаққа жазамыз. Аккаунт компании деп таңдаймыз. Аккаунт компании. Қазір мы көрсетіп кетейін. Достар, осылай таңдайсыздар. Мысал ретінде, как для регистрации, личный аккаунт, фото дейсіздер, мой аккаунт взломан дейсіздер. Сосын осы жерге здравствуйте, уважаемый компания Instagram дейсіздер. Здравствуйте, уважаемая компания Instagram. Мой аккаунт взломан. Мне очень нужна мой личный аккаунт. Помогите, пожалуйста. Благодарю за ответ. Отправить запрос по самому. Сосын өздері сіздермен электрон почтамен связыға шығады, фотолар жібе, жеке бірдеме деген сияқты. Восстановление аккаунтқа 5 күн, 3 күннен бастап айлар кетуі мүмкін, сондықтан сабыр сақтаңыздар. Сізге почтаңызға бана удостоверение ұстап, алдыңғы, артыңғы, қолыңызға қағаз ұстап деген фотоларды сұрау мүмкін Instagram компаниясы. Достар, сіздер білесіздер, взлом жасағанда не болатын Инстаграмда біліп жүремге жазыламыз. Осы видео лайк басамыз. Видеоның астында Яндекс браузерді жүктеп алыңыздаршы, егер менің көмегім тисе, достар. Сіздердің ештеңе кетпейді, жүктеп аласыздар, сол Яндекс браузерді пайдаланыңыздар. Кем дегенде, өздеріңіз білесіздер қашан пайдаланасыздар. Жақсы браузер, вирус сайттардан қорғайды, өте керемет браузер. Осы видео лайк басам, мен барынша көмегімді көрсеттім, достар. Мүмкіншілігімді жасаңыздар. Мен барынша көмегім көрсеттім, достар. Лайк басыңыздаршы, мені қолдап жіберіңіздерші, подписаться етсеңіздер, қатты қуанамын.